Жаңа келбет, жаңа ринг. Шымкенттегі Қаратау ауданы бойынша көп қабатты үйлердің балалар алаңшалары шетінен жөнделіп жатыр. Бүлдіршіндердің ойын ойнауға, ата-ананың бос уақытын перзентіне арнауға ынтасы артқан. Әткеншектер сырланып, орындықтар жаңаруда. Жұмысты қолға алған мамандар барлық істі қала күні мерекесіне дейін бітіреміз дейді. Жұмыс барысымен танысып қайтқан тілші тарқатады. Мұнау Нұрсат шағын ауданындағы нөмірі 38 үйдің алдындағы балалар алаңшасы. Тұрғын жаймен бірге пайдалануға берілген алаңқай әбден ескірген еді. Тақтайлары алынып, темір тіреулері сынған. Енді барлық қайтадан қалпына келтірілуде. Ал оған қажетті қаражатқа қалалық мәслихаттың депутаты Төрайым Жолдыбайқызы демеушілік танытуда. Өздеріңіз көріп отырсыздар, үлкен жұмыс жасалынып жатыр. Мен енді өзімнің қаржы бөліп осыған кішкене атсалысып жатырмын. Бұл енді халықтың, елдің ырзашылығын, рахметін алу деп ойлаймын. Сондықтан да жастардың болашағына үлкен үлес қоссақ, жастарымыз осындай жақсы жерде, таза жерде өссе, өздері одан да күшті жағдайға келетіндей жағдайда болса деген ойымыз бар. Негізі аудан аумағында 115 балалар алаңшасы бар. Биыл солардың 10%-дан астамы жаңартылады. Аудан атқамінерлерінің айтуынша, бұл іс алдағы уақытта өз жалғасын таппақ. Тек тұрғындар тарапынан біткен іске жанашырлық танытатындар табылса дейді олар. Қазір таңда бұл демеуші ретінде халық мәслихат депутаты Төрайым Жолдыбайқызының қаражаттай ақша бөлініп отқан жұмыстарды біздің Нұрсат шағын ауданындағы мердігер мекеме спецкомплекс сервис жұмыстарын атқарып жатыр. Жалпы Нұрсат шағын ауданының тұрғындары осы жасалған балалар алаңшаларында күтіп ұстау жұмыстар жасаса екен деген ниетім, тілегім бар. Осылайша қала күні мерекесі қарсаңында Шымкенттегі бірнеше алаңша жаңа кейіпке еніп отыр. Бұған қала тұрғындары да разы. Мақсұт Айтжанов, Талғат Елеубек, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.